Бастаймыз ба? Иә, бастай берсеңіздер болады. Саламатсыздар. Біз енді мынау Нестілі өнімінің тамағын істеп көргіміз келіп жатыр немерелерімізбен. Шырай саламын. Таңғы асқа. Кішкентай кішкентай деп саласыз. Мынаған сал. Екеуі. Қандай да? Жарайды ғой екеуі. Давай, Сал, сал, сал. Васяшка. Давай. Ой. Я сама. Я хочу, я хочу, я хочу. Мынаны сал. Нестілі өнімдерінің тамақтары ғой осы балаларға. Тек көрсеткен. Көрініп жатыр ма? Я. Көрініп жатыр ма? Сүт құйып. Қазір міне араластырамыз. Енді араластырып, сосын жеңдер. Молоко. Ого. Мынау молоком деп тұр ғой. Нет, Міне, міне, міне. так, Бұлға. мешаем. Міне осылай. Қайнаған су қостық, қайнаған кашасына, мынау хлопьясына сүт қостық. Енді тағы мына екінші хлопьяны тағы істеймін ба? Мешай, мешай. Все. Мына хлопьяны не қылыңдаршы, жемдерін кесіп, сосын тақындап. А ты что? Қоямын. Айта әнекей апайға. Біз каша жеп жатырмыз енді. Міне, міне. Кашаны қалай істеді, Шырай, айт. А? Кашаны қалай істеп жатсың ғой? Айтсай, анау кашаға не қостың? Қайнаған. Айтсай қазақша. Қайнаған не қостың? Қайнаған су қостың. Айта кетеді ғой. Мынаған Міне, я добавляю. міне мынаны былға, былға. Айтсай, мынаны былға. Мынаны былға Шырай, сүтпен. сен кашаны айт. Ложку грязную. Кашаға. Они виноваты? Мынау мындай кашаға Қайнаған су. Қайнаған су құю. Былға. Мәссаған. Мынаны былға деген жоқпын ба? Былғадың да? Э, Сен былғай бер, былғай. Мына хлопьяға не қостың? Хлопьяға Сүт қостың. Мына екінші хлопьяға. Тоже сүт қостың. Ого. Екінші хлопьяға. Не қостың? Мынаған Сүт. Бұған да сүт қостық. Біреуі қандай? Біреуі кукурузный, екіншісі Екіншісі міне қандай? порошковый. Шырай. Вау, шоколадный. Шоколад. Шоколадты. Попробовать хочется. Енді осыларды. Енді жеп алсын енді осыларды. Жеп отыр да жеп ал. Сол керек болса. Да слезай ты. Мә, отыр. Отыр. Ал енді отыр сен. Шырайға мешет. Да, быстро. Ас дәмді болсын деді. Ас дәмді болсын. Жеп алыңдар. Өз неміз кашаны да бүкіл. Иә, бәрі дайын болды. Енді Прикольно вкус. Қалай дәмі? Дәмі тәтті ме? Дәмі әдемі ме? Шырай. Дәмді ме, қалай? Дәмді, бірақ сухой. Құрғақ. Сүт қос енді, сухой. Қос. Я, можно я? У меня тоже сухой. Мә, қазақша сөйле. Можно я дейді. Ого. Сүт. Же. Сүт. Сенікі же. Түсті. Бас. Шоколад. Кашалар. Ал балалар, сендерде қалай болды деп сұрасайшы. Олар да істеп отыр ғой. А, қалған балалар, сендерде қандай болды? Сендердікі де тәтті ме? Ас болсын, жеңдер бәрі. Менікі каша дәмді болды. А, молодец. Рахмет, ас болсын. Ас болсын. Менікі күріш. Иә. Шайға келіңіздер. Қазақ бауырсақсыз не алмайды ғой, бауырсақ та пісірдік. Шай ішейік. Бәріміз жиналып. Ас болсын. Тамақ ішіп алып жатыр. Мынау шала кукурузу өте дәмді. Өте. Я сейчас попробую вот этот. Жүгерінікі дәмді ме, әлде мына шоколадный? Мында. Мынау. Дарья, Ако, Саналата, Дарья. Енді. Ако. Володя. Ако, Дарья, Саналата. Өте. Біздікілер ғана жеп алған. Қарны ашқан ғой. Бір-бір жеп алды. Ал айт енді, осымен түсе бер. Иә, осымен енді біздің жасаған тағамдарымызды тамамдадық. Мынау каша өте құрғақ. Ас болсын. Неге ол құрғақ емес? Оған қарасай. Оған қарасаң, әдемі. Жұмсарады. Осындай сабақтарыңыз көп болсын. Да, бұлардан көп. Иә, балаларға беретін осындай тәрбиелеріңіз көп болсын. Әр уақытта балаларымыз амандықта, саулықта жүретін болсын. Сіздер де аман болыңыздар. Сіздерге рахмет. Көп жасаңыздар. Балаларыңыз жақсы оқысын. Сіздердің үміттеріңізді ақтасын. Тағы ол дәмсіз. Ал, Шырай, қане, Жақсы, ал аман болыңыздар. жаңағы өзің дайындаған бір фотоға түсіріп, маған ватсапқа жібере ғой, әжең, бәрін қосылып бір фотоға жақсылап түсіріп алайын. Бері қарап отырыңыздар.